Жеңше, не істеп жатырсыз? Ой, құттықтау, бүгін Наурыз емес па? Құттықтау жіберіп отырмын бәріне. Ой, 2-3 күн болды. Қашан бітеді съемкаңыз? Вайндар түсіру керек бізге. Бітеді, сәл шыда, қазір құттықтау жіберіп. Не істеп, кімдерге құттықтау жіберіп жатырсыз? Ой, бір важный, важный адамдарға важный құттықтау жіберетін. Алтын деген, ана алтын сататын подружкам бар ғой. Иә. Соған енді жібермесем болмайды енді, қазір өзім арнайы жазбасам ше. Алтын, ой, айналайын, ұлыс оң болсын, иә, берекелі болсын, біз сені жақсы көреміз. Болды. Сосын анау әпкелеріме қазір ана видеомен астына күшті текст жіберейін, иә. Жоғары жақтағылар ғой енді, олар бәрі ше. Жібердім, аха, а, болды. Ойбой, болды, міне, кетті. Ай, Али, мені съемкаға шақырып отыр класстастарға. Мынандай да сурет жібере берші, әшейін бас жіберсең ба бұлар. Ой, өйтіп адамды бөлуге болмайды ғой. Ой, олар улап келіп, улап шулап кетеді ғой бәрі. Жібересізші ма, бауырсағы бар сурет, бірдеңе. Наурыз, Наурыз, күнгейгі, күнгейгі жердің.